Сәлем, достар! Сіздермен бірге Ермахан. Бізге біреу магазин соқсын депті. Енді біз соғып жатырық. Сіздер де өз ойларыңызды жазып кетіңіздер. Осындай төбесін жауып жатырық. Осындай қала соғып жатырық. Сіздер де өз нелеріңізді айтып кетіңіздер. Осындай болып жатыр үйіміз. Өте әдемі деп айта алмаймын енді, нормальный сияқты, есіктен қойып осындай. Бірақ мен магазин дегенде осындай киім сататын магазин істеп жатырмын. Осындай қоямыз. Осыны бір ютуберден көрдім, кім екенін білмеймін атын. Достар, осындай енді қазір нерге осындай үстел қоямыз, не үшін екенін білмеймін әйтеуір. И осындай не сауыттарды бояйтын боламыз. Бірінші күлгін, екінші сары, үшінші жасыл, төртінші қызыл. Осындай сіздерді боялатынын білесіздер ме? Білетін болсаңыздар, лайктарыңызды аямаңыздар, достар. Міне, осындай бізде осындай қала шықты. Тағы да қандай нәрселер соғайық, комментарийға жазып кетіңіздер. Сіздермен болған Ермұхан.